Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі 12-ші тақырыбымыз қышқылдардың химиялық қасиеттері. Тақырыпты бірге түсініп, тапсырмаларды бірге орындайтын боламыз. Кестеге назар аударайық. Бейтараптану реакциясында бізде қышқыл мен металл берілген. Қышқылдардың сілтілермен әрекеттесуі. Бұл жерде металл магний тұз қышқылымен шабытты әрекеттеседі. Мырыш тұз қышқылымен баяу әрекеттеседі. Темір тұз қышқылымен өте баяу әрекеттеседі. Ал мыс тұз қышқылымен реакция жүрмейді. Кестенің астында бізде Бекетовтің металдарының белсенділік қатары берілген. Сутекке дейінгі орналасқан металдар сұйытылған қышқылдармен сутекті ығыстырады. Сутектен кейінгі орналасқан металдар сұйытылған қышқыл ерітінділерінен сутекті ығыстырмайды. Демек, осы Бекетов кестесін біз есеп шығарған кезде, реакция жазған кезде қолданады екенбіз балдар. Біліміңді тексер тапсырмаларын бірге орындайық енді. Бірінші тапсырмамыз бізде бейтараптану реакциясы деп қандай реакцияларды атайды деген сұрақ берілген болатын. Жауабы, қышқыл мен негіздердің әрекеттесуі нәтижесінде су мен тұз түзілсе, мұндай реакцияны бейтараптану реакциясы деп атайды. Екінші сұрағымыз, бейтараптану реакцияларының қандай практикалық маңызы бар? Индикатор түсінің өзгеруі бойынша реакция жүретін байқаймыз. Тұздар аламыз. Үшінші тапсырманың сұрағы былай дейді. Сутектің тазалығы не үшін тексереді және қалай тексереді? Жауабы, қоспасы сутек қалыпты жанады. Оның ауамен және оттекпен қоспасы қопарылыс бере жанады. Адамдарды жарақаттауы мүмкін. Төртінші тапсырма. Кестені дәптерге сызып металдарды сәйкесінше екі бағанға бөліп жазыңдар дейді. Бұл кестеде балдар қышқыл ерітіндісінен сутекті ығыстыратын металдар берілген. Сол жағында, оң жағында қышқыл ерітіндісінен сутекті ығыстырмайтын металдар берілген. Мінекей балдар, біліміңді тексер тапсырмалары бойынша тапсырмаларды орындадық. Бұл жерде сендер өздеріңе жаттап алатын Бекетовтің кестесін және металдарды қышқылдармен реакцияласу түрін жаттап алып, өздеріңе түртіп алыңдар балдар. Қош, сау болыңдар.